аяужан мен әйгерім ауладан кесіртке ұстап алды кесірткенің денесінің ұзындығы 8 он жеті дециметр ал оның құйрығының ұзындығы ден он дециметр екен олай болса кесірткенің мен денесінің жалпы ұзындығын табыңыз дейді яғни бізден сұрап отырған сонда мына кесірткенің толықтай ұзындығын сұрап отыр екен ғой ең бірінші мына сөзге назар аударайық кесірткенің денесінің ұзындығы 8 он жеті дециметр дейді демек мынадан көріп отырғандарыңыздай бұл екіден үлкен сан ғой яғни міне мынаған сәйкес келедіі сегізден он жеті сонда мынау яғни денесінің жалпы ұзындығы сегізден он жеті дециметр екен онда мен бұны бояп қояйын міне сонда мынау боялған бөлігімізге сәйкес бұл мына кесірткенің денесінің ұзындығы екен ал енді келесі бізге кесірткенің құйрығының ұзындығы сегізден он деп тұр ғой олай болса онда мына жерден санайық 8-ден 10. міне біреу екеу үшеу төртеу бесеу алтау жетеу сегіз тоғыз 10. міне көріп отырғандарыңыздай сонда құйрығының ұзындығы мына жерге сәйкес келеді екен онда мынаны да былай бояп қояйық сонымен көріп отырғандарыңыздай міне мына кесірткенің денесі мен құйрығының ұзындығын таптық сонымен құйрығының ұзындығы бізде ден он ал денесінің ұзындығы он жеті бөлінген 8 екен енді осының жалпы ұзындығын сұраса онда мен бұл екеуін қосамын екі бөлшек яғни бұл жерден көріп отырғандарыңыздай бұрыс бөлшек екеуі деп оны қосатын болсақ екеуінің бөлімдері бірдей екенін көреміз демек онда бұның жауабы бөлімдері бірдей демек онда бірінші 8-ді жазамыз бөліміне ал енді алымына он жетіге онды қосатын болсақ 27 жеті екен ал енді осы көріп тұрғандарыңыздай сегізден жиырма жеті бұл бізде бұрыс бөлшек онда бұны аралас санға айналдырайық сонда жиырма жетінің ішінде сегіз үш рет кездеседі яғни үшті сегізге ге жиырма төрт сонда бұл үш бүтін сегізден үшке тең екен сонымен міне таптық шынымен де көріп тұрғандарыңыздай міне біреу мынау екеу міне үшеу ал енді келесі бір екі үш сонда міне кесірткенің жалпы ұзындығы үш бүтін сегізден үшке тең екен